Перуде қатты дауыс соғып тұрғанына 10 күннен аса уақыт асты. Билікті 7 метрден асатын алып толқындар жағалаудағы үйлер мен дүкендерді суға толтырды. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше табиғи апаттан 200-ден аса отбасы зардап шеккен. Балықшылар мен саудагерлердің көбі жұмыссыз қалды. Билік апатқа ұшыраған аймаққа арнайы техника жіберіп, тұрғын үйлерді су басып кетпес үшін бөгеттер орнатып жатыр. Бірақ мұндай ауа райы кейбіреулерге ұнайтын да сияқты. Сёрфингке құмар спортшылар алып толқындармен жағаласып, сайран салып жүр. Балық болмағандықтан саудамызда тұрып қалды. Толқыны қатты, теңізден балық кетіп қалды. Сататын түгіміз жоқ.